Михаил Желудков бұрын жұмысқа тұрам деп ойламапты. Ол мүмкіндігі шектеулі жанға жұмысқа тұру қиын екенін айтады. Бірақ қазір оның өмірі түпкілікті өзгерді. Сүйікті жұмысы мен достары бар. Бұған Михаил Рауан қоғамдық қорының арқасында қол жеткізді. Қоғамдық қорға 2015 жылы келіп осында қалдым. Курсты аяқтағаннан кейін тігін цехы ашылды. Киімдер тігеміз. Бұл жер екінші үйіміз. Біз жұмысқа емес, достарымызға келеміз. Үйде қандай да бір қиындықтар болса, осында келгенде көңіліміз көтеріледі, дейді Михаил. Рауан, как многие уже говорят, это как наш второй дом, наверное. Мы сюда идем, мы идем не как на работу, мы идем как к друзьям. Мүмкіндігі шектеулі жандарға арналған жастар ұйымы 3 жыл бұрын ашылды. Осы уақыт аралығында біршама істер тындырылды. Тілдік және тігін курстары ашылып, ал мүгедек балаларға толеранттылық қарым-қатынас курсы өтті. Бірлестік бұл жобаларды халықаралық және мемлекеттік гранттардың арқасында іске асырды. Жақын күндері тағы бір идея жүзеге асады. 2017 жылы біз Германия елшілігімен шағын цехты ашу туралы келісімшартқа қол қойдық. Енді жабдықтар сатып алып жатырмыз. Адамдарды оқытуды жоспарладық. Курстар 3 айға есептелген. Дегенмен қандай форматта өтетіні әлі белгісіз, дейді Рауан қоғамдық қорының төрайымы Айсұлу Жұмабаева. Не знаем, как получится, какое обучение будет в каком формате проходить, потому что не знаем, как ребята будут получать информацию, насколько она будет усваиваться ими. Қазір бұл жерде 15 адам еңбек етуде. Ағаш шебері курсы аяқталған соң, мекеме жаңа қызметкерлермен, кәсіби шеберлермен толығады. Мүмкіндігі шектеулі жандар басқа кәсіпорындарда да жұмыс істей алады. Жыл басынан бері облыстың 459 кәсіпорнында мүгедектерге арналған квота бекітілді. Бүгінде 280 адамның тұрақты жұмысы бар. Облыстың барлық өңірінде жұмысқа орналастыруға көмектесу үшін мүмкіндігі шектеулі жандарға бос орындар жәрмеңкелері өткізіледі. Жыл басынан 28 бос орындар жәрмеңкесі өтіп, оларға 172 жұмыс беруші мен 330 қатысушы қатысты, дейді облыстық әлеуметтік бағдарламалар басқармасының бас маманы Қанат Бақтығұтова. 8 ярмарок вакансий, в которых приняли участие 172 работодателя и 330 участников. Мүмкіндігі шектеулі жандар жұмысқа орналасуға қажетті кеңесті аудандар мен қалалардың жұмыспен қамту орталықтарынан ала алады. Білімі мен біліктілігіне сәйкес тиісті кәсіпорынға жолдама беріледі.